Қымбат бейнеттің. Бәрекелді. Сөздің басы бісміллә, бісмілләсіз іс қылма дейді қазақ атам. Бастайын бісміллә деп сөздің басын, әминдесіп көтерер қойдың басын. Бес-алты ауыз сөз айтылып, шайтан қашып періште орын алсын дегіміз келіп отыр, қадірменді алқалаған әлеумет. Бүгінгі ұлан асыр ұлы қуаныштарыңыз құтты болсын, той қуаныш құтты болсын, қош келдіңіздер деп бір қол соғып қояйықшы кәнекей. Адамзат, адамзат есіміне береді, бала жасың тобы тасты шұқыған. Ал ендеше, қадірменді алқалаған әлеумет, біз тойымызды бастамас бұрын бүгінгі тойымыздың бас себепкерлері балдай екі жасты, бүгінгі кешіміздің қос ғашығы, қос аққуымызды жар-жар әнімен баршамыз орнымыздан тұрып, қошеметімізді қылып, босағаға мойнымызды бұрып, жастарды қарсы алып алайық деп отырмыз, алқалаған әлеумет. Ендеше, келіңіздер, ыстық махаббатымызбенен, жылы махаббатымызбенен, қатты бір шапалағымызбенен жастарды қарсы алуға баршамыз айдалайық, орнымыздан тұрайық, шапалағымызды ұрайық. Жастар келе жатыр, ағайын. Керуен бастар жігіттің нар өзіне лайық, азамат болар жігіттің жар өзіне лайық. Балда екі жастың ғұмырын бір Алладан сұрайық. Жыласақ, той деп жылайық. Бақытты болсын деп екі жас бір шапалақ ұрайық, ағайындар, кәнекей. Ал ендеше, олай болса, қадірлі ағайындар, бірге тойымыздың басында балда екі жасты қарсы алып алдық. Ендеше жастарды заңды түрде неке қияр рәсіміне кезек берсек, алдымен енді амандасу адамгершіліктің бір белгісі болса, сәлем түзелмей, әлем түзелмейді деген қазақ атам. Ассалаумағалейкум. Қазекең той жасауға шебер екен, еңселі елді көрсем елең етем. Қазақтың маңдайына тойды жазған, жаратқан ием, сен неткен кереметең. Қазекең бір-бірінен қал сұраса, мал жаның аман ба деп келеді екен. Қалың қалай деп қойған сұрағына сен қалайсың деп жауап береді екен. Ассалаумағалейкум деген сөзі Алланың нұры жаусын деген екен. Той берген түркілердің тағдырына не жетсін алты алаштың ән жырына. Ассалаумағалейкум, арда қазақ, Алламның нұры жаусын барлығыңа деп бір қол соғып қоюға болады, қадірлі ағайындар. Рахмет. Ендеше бүгін аса қадірменді қаншама жылдар аңсап, қаншама айлар күтіп, қаншама апта дайындалған күн, Панабек әкемізбенен Қанығүл анамыздың шаңырағындағы ұлан асыр ұлы қуанышқа қош келіп жатырсыздар. Келген қадамдарыңызға гүл бітсін, жүректеріңізге нұр бітсін, таңдайларыңызға жыр бітсін. Қуаныштың құдіреті бөлісу десе, қуанышты бөліссең қуанышың көбейеді, қайғы мұңды бөліссең қайғы мұң азаяды деген. Бүгінгі қуанышты бөлісуге келіп отырған баршаларыңыздың шаңырақтарыңызға Аллах тағала осындай қуаныш нәсіп етсін, алқалаған әлеумет. Жастар бақытты баянды ғұмыр кешсін. Балда екі жастың арқасында екі елдің арасына алтын көпір салынып жатқан жайы бар. Құдалар, төрге шыққандарыңыз құтты болсын. Қадамдарыңыз гүл бітсін, құдалықтарыңыз мың жылдық емес, мәңгілік болсын деген тілек бізден. Ал ендеше, алқалаған әлеумет, біз тойымыздың басын әулетіміздің үлкендерінің ақ тілегіменен алғашқы тілектің томағасын сыпырып алсақ деп отырмыз. Тақия киіп таңдандырған, жаулық тартып жандандырған батагөй ақсақалды ағылшы аталарыменен ақ жаулығы Алламның байрағындай желбіреген ақ жүректі алақаны аялы алтын құрсақты аналарымның ақ тілегімен тойымызды бастап алайық. Төле бидей төлеген айтып, Әйтекедей әділдігін айтып, Қазыбек бидей қазылығын айтып жүрген үлкен ағаларымды бастап, мен асабаның алтын ордасына алдыртайын. Келіңіздер, аса қадірменді Жаңабек әкеміз бастаған Мәрияш апамыз, Күлмайраш, Даража, Даражадайын, Күлмайраш дайын қадірменді үлкендеріміз бастап, әулеттің үлкендері келіңіздер, ақ тілек ақтарып беріңіздер деп отырмыз. Үлкендеріміздің ақ батасын алып алайық. Қадірлесең қарны жабырқайып бәрің деген. Үлкендерімізге қол соғып қошеметтеп отырыңыздар, ағайын. Қабыл алып қарсы алайық. Ет. Бұл етті жеген дарманда, жемеген дарманда. Атыраудың арпасын жеген, Ақтөбенің шыршасын жеген, Қызылорданың күрішін жеген, Сырдарияның сусын жеген, Сарыағаштың суын ішкен, доңызбен бірге жайылмаған, бетті витаминдер жойылмаған, сіздерден өзге қонаққа қойылмаған жылқының еті. Дамы и господа, это не завтрак, не обед. Аташки готовим пока, Пашки готовим пакет. Если им поместится пакет, қалтаға салып әкет. Хватит уже потеть. Бурными овациями в студию ет, ағайын. Это не китайский бешпакет, это реально казахский ет. Лучше мужчин их нет. Этого кушал мой отец и дед. А чё шапалақ нет? Ет! Махаббаттың үш түрі болады дейді Оспанхан Әубәкіров. Біріншісі көбелек махаббат, екіншісі сүмелек махаббат, үшіншісі керемет махаббат. Көбелек махаббат дегеніміз жасы 50-ге жеткенше гүлден гүлге қонып, өмірден бойдақ өтетіндер. Сүмелек махаббат дегеніміз әкем айтты деп үйленіп, шешеме ұнамады деп ажырасып бітетіндер. Керемет махаббат дегеніміз бір-біріне ғашық болып, өмір бойы бір-бірлерін алақандарында аялап өтетіндер. Біз балда екі жасқа керемет махаббат тілейік, ағайын. Құлағың түріп қарашы ел, айтатын сөзім тағы бар. Мен қазақпын, танып ал. Сабырды ойлаған ары бар, тамырды ойнаған қаны бар. Мың өліп тірілсе дағы мойымаған жаны бар. Бір кезде болып кетіп ек, шашылып кеткен тарлар. Қазір ешкімнен кем емен, елім алғанда егемен. Тәуелсіздіктің таңы бар. Әлемдік алып картадан Қазақстанымды танып ал, Қазақстанымды тауып ал. Кризис келіп жатыр дейді. Бәлкім, бұл сөздің де жаны бар. Қазаққа қайдан кризис? Қорасында малы бар, дастарханда наны бар. Нұрын төгер Алласы, Нұрсұлтан ханы бар. Ендігі менің тілегім тек қана тойдан шаршайық, қалғанның бізде бәрі бар, ағайын. Бабалар бұл жерде елін қорғап терлеген, батырлар бұл жерде намыс